Спорт жаңалықтарына кезек берсек, демалыс күндері Петропавлда қазақ күресінен облыстық чемпионат өтті. Тартысты додаға өңіріміздің 6 ауданы мен қаламыздың 100-ден астам палуаны қатысты. Спортшылар 46 мен 81 келі салмақ дәрежесінде сынға түсіп, өз араларында мықтыны анықтады. Бірінші болып бос кілем үстіне шалақындық палуан мен Ғабит Мүсірепов ауданынан келген спортшы шықты. Олар 46 келі салмақ дәрежесіне өнер көрсетуде. Қызыл жейде киген Ермұқан Кентаев алғашқы секундтардана қарсыласына түрлі әдіс тәсілдерді оңтайлы қолданып жеңіске жетті. Бір айдай жар дайындалдым, қиын болды. Осы шыққанда мен басында пасечка жасадым, жүрдім-жүрдімді спинка жасап 46 секундта аттым. Жалпы шараға өңіріміздің Ақжар, Тайынша, Жамбыл, Шалақын, Қызылжар, Ғабит Мүсірепов аудандары мен Петропавл қаласынан 100-ден астам палуан қатысуда. 15 пен 16 жастағы спортшылар 46 және 81 келі салмақ дәрежесі бойынша өз араларында мықтыны анықтайды. Жарыстағы жеңімпаздарымыздың барлығы да келесі жарыстарға қатынасады. Бұл жас өспірімдер арасында болатын республикалық жарыстар, жас барыс жарысы бар, күзде өткізілетін сондай жарыстарға қатынасады. Біздің облысымыздағы бұл қазақ күресі бір 3-4 жылдың ішінде үлкен-үлкен жетістіктерге жетіп келе жатыр. Шалақын ауданы, Жамбыл ауданы, Ғабит Мүсірепов ауданында қазақ күрестері жақсы жолға қойылған. Екі күнге жалғасқан додада жеңіс тұғырынан көрінген палуандар грамота және медальдармен марапатталады. Сондай-ақ республикалық жарысқа жолдама алады. Тоғжан Ақмағамбетова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.